Жол азабын жүрген білер. Алматы облысындағы үш ауылдың тұрғындары аудан орталығына қатынай алмай отыр. Себебі Кербұлақ ауданындағы көлік жүретін жалғыз жолды былтыр су шайып кеткен. Соның салдарынан Сарыбұлақ округіне қарайтын елді мекен тұрғындары бір жылдан бері қатынаудан қалыпты. Ал жол жүруге бел байлағандары батпаққа батып, жапан далада жалғыз қалады екен. Осыны айтып ашынған жұрт жолдардың жасалуын талап етуде. Тозығы жеткен тас жолдармен тілшіміз Диас Нұрақым да жүріп қайтты. Белуардан батпаққа батып, бірін-бірі сүйреген көлік. Бұл көрініс Қарағашқа жол тартқан жүргізушілердің күнделікті машақатына айналған. Себебі жаяу адам жүре алмайтын жолдан ауыл тұрғындары осылай амалдап өтуге мәжбүр. Әсіресе жауын-шашында қатынас тіпті қиындайтын көрінеді. Мұндағы жұртты жол азабы әбден сорлатқан секілді. Себебі үш ауылды аудан орталығымен жалғайтын жалғыз жолдың әбден тозығы жеткен. Бұл аз десеңіз, былтыр мына көпірді су шайып әкеткен. Соның салдарынан тұрғындар көктем күз мезгілінде ауылдан аттап шыға алмайды екен. Ең қызығы, тасқын талқандаған көпір бір жыл бұрын ғана салынған екен. Яғни жергілікті билік 80 миллион теңге шығындап осындай жеті өткел жасапты. Алайда арада екі ай өтпей жатып, соның бірі құрдымға кетті. Мұндай қиыншылықты біз көргеніміз жоқ. Еш уақытта. Қазір су проблема, жол анау. Сол баяғы үкіметтің салып берген, партияның салып берген жолы, сол жолменен тұрмыз әлі. Көпір деген, өмірді мына көпір деген салат гарантия жоқ. Сол күзде салды, көктемде жоқ қылды. Қысса, қатта салмай қалдық. 2,5 мың халқы бар Сарыбұлақ ауылдық округіндегі басқа жолдарда жетісіп тұрған жоқ. Мәселен, Қарағаш ауылы мен шағын фермаларды жалғайтын соқпақтардың да сиқы қашқан. Сондықтан ауыл тұрғындары асарлатып ақша жинап, жылда су шайған көпірлерді қалпына келтіреді екен. Біз мына орталықтан былай қарай 3 шақырым жерде тұрамыз. Соған қатынас үшін өзіміздің ауылдың барлығы жиналып. Балалар кімде техникасы бар, әйтеуір шамамыз жеткенше, бірақ бізде анандай ауыр көтеретін де болмағандықтан мынандай. Ана көріп тұрсыздар ғой, ана блоктардың өзі әрқайсысы бір тоннадан. А мына көтеретін стагомет ол 500 ақ килограмм көтереді. Шөп көтеретін не ғой? Соныменен әйтеуір қолменен жабылып салған неміз мынау. Осылайша жолдың жырын айтып таусалмаған жұрт ауылдағы судың да сырын бүгіп қала алмады. Себебі бұл елді мекенге 2010 жылы Ақбұлақ бағдарламасымен ауыз су тартылған. Алайда Қараша халықтың сол кездегі қуанышы ұзаққа созылмапты. Қыс мезгілінде құбырлар жарылып, тұрғындар тіршілік нәрінен тарығып қалған. Бұл ары кетсе бір екі ай істеді су, содан кейін істеген жоқ болды. Бүкіл қыс бойы су тоқтады, әлі тоқтап тұр, осымен жоқ су. Жұрттың жанына батқан бұл мәселелерден аудандағы атқамінерлер де хабардар. Бірақ олар Сарыбұлақтың жағдайы анау айтқандай жаман емес дейді. Себебі соңғы екі жылда ауыл арасындағы тас жолдардың 14 шақырымына ағымдағы жөндеу жүргізілген. Қараңыз, 78 миллионға су жасап бердік, 80 миллионға көпірлерін жасап бердік. Көрдіңіз ба? Көпірмен жолын 80 миллион ақша. Сонда бір Қарағаш ауылына осы екі жылдың арасында 158 миллион ақша жұмсалды. Атқамінерлер құлаған көпірді де қалпына келтіруге қарсы емес. Ол үшін қазір мердігер компаниямен келіссөздер жүргізіліп, жаңа өткелдің жобасы дайындалып жатыр екен. Сондықтан жыл аяғына дейін бұл мәселе толық шешіледі дейді. Тіпті бұдан бөлек тесілген тас жолдың жыртығын жамау үшін қосымша 8 миллион теңге бөлу қарастырылыпты. Диас Нұрақын, Шухрат Акчурин, 7 арна, Алматы облысынан.